нан болса, әнде олады деген ақыл бар. Бүгінде мұқым ауылды нанмен қамтып отырған кезекті еңбек адамы бүгінгі шығарылымда. Армысыз қымбатты көрермен, эфирде еңбек адам бағдарламасы және мен оның жүргізушісі Саягүл Семейхан. Бүгінгі біздің шығармашылық ұжым Бесқарағай ауданы Беген ауылында қонақта. Қуаныш Мырза, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе. Абай облыстық семей телеарнасының еңбек адамы шығармашылығы ұжымы бүгінгі шығарылымда сіздің жұмысыңызбен, кәсібіңізбен танысу үшін семейден келіп қалған жайымыз бар. Қош келдіңіздер. Біздің енді мына Наубайхананың талабы бойынша басқа киіп алу керек. Наубайхана ісін жаңғыртып, бүгінде жұмысын жалғастырып отырсыз. Ендіше жұмысыңызбен танысайық. Таныстырып өтейін бірінші. Нан басатын бастапқы жерден бастайын, жоғаршыңыз. Ал біздің енді міне нан басатын жер, онымыз тұрады. Арнайы нанды осында басамыз. Табалап сыратын жақ, ар жақ келесі бөлмеде болады. Енді бұл Наубайхананы бастағаны бір 10 жылдай болып қалды. Сол ақырындап осы кәсіппен келе жатырмыз. Арнайы енді тағы да жәнеден салып жатырмын. Наубайхана қазіргі заманауи немен пештерін қойып, сол андай нан басатындарын жаңа технология, жаңа технологиямен, иә. Яғни 10 жылға жуық уақыт сіз осы Наубайхана ісін жаңғыртып келесіз. Демек, бұған дейінде бұл Наубайхана жұмыс істеп тұрды. Істеп тұрды, иә. Бір Сансыбай деген ағамыз, тәте салтанатты апай екеуі істеп тұрды. Сол кісілер енді зейнетке шығатын болғаннан кейін сататын болғаннан кейін біз сатып алдық, сол семьямызбен ақырындап істеп жүрміз. Сол магазиндерге таратамыз нандарды. Пицца бар, донер бар, гриль бар, сондайларды ақырындап пісіріп жатырмыз енді. Болашақта тағы қосатын шығармыз, көреміз. Демек, сұраныс бар. Иә, сұраныс бар ақырындап. Жұмыс уақыты реті қалай басталады? Күнделікті бұл Наубайхананың есігі нешеде ашылады? Таңертең 7-де ашылады Наубайхананың есігі. Сол кеп өзімізде істейтін жұмыскеріміз бар, Орынгүл деген қыз. Сол кеп басып, дайындап, сосын пісіріп, өзіміз кеп таратамыз. Осы ауылға таратамыз, магазиндерге. Сосын көрші ауылда Лесқоз деген ауылымыз бар, сол жаққа апарамын. Сол ақырындап солай жүргізіп жатырмыз. Ал мына қосымша салынып жатқан өздеріңіздің өндіріс орындарыңыз бүгінде жұмысын бастап кетті ме, әлде енді алға қоясыздар ма? Жоқ, әлі басталған жоқ, әлі салып жатырмыз. Құдай бұйырса бастаймыз. Өзге жандар бұл жерді іске жаратып, жұмыс істеп тұрды бұл өндіріс орны, иә? Кейіннен сіздер сатып алдыңыздар. Десе де ол кісілер келіп, өздерінің ойларын айтып, бұл жерде былай жасасақ дұрыс болады деп ақыл кеңестерін айтып тұрады ма? Ақыл кеңесін бәрін айтты, түгелін жазып берді. Тіпті жазып берді? Жазып та берді. Осыған қарап отырыңдар деп. Ол кісілерге рахмет айтам үлкен. Қуаныш Мырза, ендеше арнайы тағы бір бөлме бар екен, соған кіріп көрсек. Жоғары шығыңыз. Мынау біздің енді нанды осы жерде дайындап, осы жерде пісіреміз. Мынау біздің пешіміз болады. Бұл 380-мен істейді. 380-мен 220-ның күші жетпейді. Осыған бір салғанда 72 нанды саламыз. Бір салғанда 72 нанды? Иә, бір салғанда 72 нанды саламыз. Енді сол ауылға жеткілікті нанымызды салып беріп жатырмыз. Жалпы, шамамыз келгенше. Қанша былай данасы бар қазір? 250 нандай, иә, солай саламыз. Яғни ол қанша сағатта пісіп деді? Бұл енді бір сағатта пісады, бірінші салған. Одан кейін енді пеш қызатыны бар, 50 минутта пісіп отырады. Яғни 50 минуттан кейін сіздер бірден алып, арнайы дүкендерге, магазиндерге, иә, дүкендерге ыстықтай таратамыз. Яғни таңертең келіп, арнайы жаңағы өзіңіз бекіткен арнайы маман нанды илеп, былайша айтқан кезде дайындап береді, қалыпқа салып. Бәрін дайындап, өзі кеп, қазір өзі уақытын біледі. Көтерілген кезде нанның бұл көтерілмей салынбайды. Өзінің уақытын бәрін біледі, көтерілгеннен кейін өзі кеп пешке салып, дайын болған кезде өзіміз жүреміз, айтады дайын болды деп. Сол кезде дүкендерге тарата бастаймыз. Ыстықтай. Арнайы өзі мөлшері де бар шығар, иә? Қанша граммен өлшейсіздер ма? Иә, өзіміз өлшеп, ана немен, таразымен өлшеп, бәрін істейтін жұмыскеріміз бәрін өзі жасап нетеді. Күнделікті жұмысы ғой, біледі бәрін.
Біз еш нәрсесін нетпейміз, өзін есімен өзі жасап, жүбіліп алған. Тарататын кезде ғана келеміз. Ана айтады ғой, өзіңіз тұрсаңыз біздің қолымыз жүрмей тұрады деп. Сосын нетпейміз, нан деген енді бала секілді. Сен тапсырып қойғансыз ғой, иә. Нан деген бала секілді деген рас. Жылдам көзден етеді, тартады, көзі көт кәдімгідей. Иә, бала секілді деген сол. Көтерілмей қояды. Сондай несі бар. Ондай кездер болды ма? Болды, ондай кездер де болды. Неше түрлі болды. Қиналдық, қазір түрту келе жатырмыз ақындап. Бірінен қанша тұрады сонда? 140 теңгеден магазиндерге таратамын. Қуаныш мырза, енді нанның көтерілуде тікелей оның құрамына байланысты ғой енді. Ол жайында құпия болмаса қандай әдіс тәсілдеріңіз бар? Ол енді мынау негізінде көтерілу онның да сапасына да қарайды. Дрожжының сапасына да қарайды. А енді біз андай ешқандай артық нәрсе, химия андай мындай деген қосылмайды бізде ешқандай. Таза кәдімгі су, ұн, дрожжы, тұз. Солай таза солай жасаймыз. Басқа еш нәрсе қоспаймыз. Сол. Енді бұның анандай растойка деп айтады, орысша айтқанда парный көтеретіндері бар. Енді соны жаңағы новый қана жаңадан неп жатқан сол жаққа сондай да қоямыз ба дегенбіз. Онда пармен кәдімгідей көтеріледі. Мында біз енді өзінен күшімізбен тосамыз осылай көтерілген. А парда біраз уақыт отасыз, жылдамдау көтеріледі. Сол. Халық енді нан болса ән де болады дейміз ғой. Халық сізге ризашылығында білдіретін шығар. Білдіретін шығар енді бұлай айтып атады айтуыр. Енді өзіміз отырғанда кейде айтамыз, нан жендер нан жақсы деп. Нан болса ән болады деп отырған жерде айтып отырмын мен қонаққа. Күлет маған өз балалар. Мына өз нанын өткізіп отыр деп. Иә. Бір жағы енді үлкен еңбектің нәтижесі. Иә. Еңбегі еңбегенде. Басында қорықтыңыз демек. Иә, қорықтық, басында қорықтық. Ана жаңағы айтқан ағамыз, Сансбай ағамыз істей аласың деген кезде сонда да қиналып, әйтеуір бір екі жылдай қиналдық. Енді сөйтсек ол біз білмейміз ғой, нан ұнның құрамына да қарайды екен, дрожжының құрамына қарайды екен. Сонымен сұрастырып, таныстардан сұрастырып, жолдастарымдан болды бір жерден сұрастырып, солай-солай әйтеуір шықтық бір шетіне. Келе жатырмыз қазір, шүкір осыған. Жұмысымыз болсын. Отбасылық кәсіп. Иә, отбасылық кәсіп. Қызым бар, келіншегім бар, ұлым бар. Болсат, булочкиге бірге болсат бәрі. Донер болса да, пиццаны болсын, жан-жақтан істей береді өздері қосылып. Қаныш мырза, ендеше мына көрерменге де маған да өте қызық. Жұмысты бастап көрсетсеңіз. Көрсетейін. Мына жерден пешті қосамыз. Нанды қосамыз. Нан өзін қоятын уақыты бар. Несіне қоямыз. Бұны енді ақырын алу керек. Неге? Бұл ана оқыс соғып алса, нет болса, нан отырып кетеді. Соған байланысты. Ақырын-ақырын деп, бісмілләйімізді айтып, саламыз. Ана жас баланы ақырынсыста миы шайқалады деп айтады ғой. Сол секілді мынау да. Нанда бала секілді деген сол рас екен. Бұрын мамамыз айтатын. Нан деген бала секілді деп. Нан салып атқан кезде. Енді қазір көріп жатырмыз өзіміз соны рас бала секілді екен. Бұрын енді апаларымыз пешке салып алатын еді ғой, қалыпты, иә? Ерекше тәтті болатын. Ол нан енді ерекше тәтті болатын. Иә. Айналасын бәрін кесіп алып жейтінбіз, таласып. Иә, таласа, талмаса жеуші едік. Майды жағып алып далаға жүгіріп кететінбіз. Содан артық тамақ болмады бізде де. Иә, иә. Иә. Ондеше қымбатты көрермен, бағдарламаның соңына қарай біз енді дайын болған нанның дәмін татып көреміз. Жақсы, жақсы. Қуаныш мырза, сіздің жұмысыңыз қауырт енді мынау бос қалған ұнның қаптары ғой. Иә, бұларды енді бос андамында тастамаймыз, жинап қоямыз. Қоймаға апарып, мында қоймаға жинап отырамыз. Ауылда керек болған кезде өзі ауылдың кісілеріне пайдасы бар, өзімізге де пайдасы бар. Сол үшін сол жинап қойып жатамыз. Қалыңыз қалай? Қалқоттарың қалай? Ақырындап жүріп жатқан. Өзіңіз қалайсыз? Бұл кісі Сансызбай ағамыз ба? Иә, Сансызбай аға. Ендеше аға, мен сізге мына микрофон таға қояйын.
Давай. Тонах попкер калмыз, ага. Я. Біз арнай семейден келіп жатырмыз, еңбек адам бағдарламасына. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз Қуаныш Мусинді түсіріп жатырмыз. Енді аға, енді өзіңізді таныстырып өтсеңіз. Я, бұл наубайхана 2007 жылы қолға алынған. Қолға алынған себебі ауылымызда сол кезде Семей қаласына грузовоймен де әкеп жатты. 400-500 бұлқыннан әкеп жатты. Сосын мен қолға алдым, бұл заңы біздің акиматтың балансында тұратынын. Ускаманға тендерге қатысып, бір 10 күннің ішінде ұтып алып, іске қосқам 2008-дің сентябрінде іске қостық. Содан 10 жылдай нан өнімдерін толығымен ауылды қамтамасыз еттік. Бауырсақ, тоқаш, қазақтың толып жатқан енді дәмдері бар ғой. Сонда көрші лес қозымыз бар, мына жабағылға шейін апардық міне. Сонда қазірдің өзінде Қуаныш мен көрші ауылдарымызға апарып қамтамасыз етіп отыр ғой. Ең бірінші керек тағам нан өнімдері. Нан өнімдері. Кейбір уақытта керек болса үйлеріне де апарып беретін уақыттар болып жатады үлкен кісілерге. Бұл біздің енді ең бірінші наубайханамыз қасиетті бір керемет жеріміз ауылымыздың мақтанышы. 2017 жылы зейнет демалысына шықтым да ойландым. Тәтең екеуміз ойландық. Бұл наубайхананы кімге қолына берсек екен деп сенімді қолға. Сонда ойлай-ойлай кеп Қуаныш пен Ақмарал келініме дәл түстік. Ол кісілердің өздерінің жаңа көріп отырсыздар ғой енді. Сөйлеген сөзі, істеген істері ауылға қуантарлық. Қазір мен істеген істен екі есе жаңадан наубайхана салып жатыр. Істер оңға бассын дегім келеді. Нан өнімдерін ауылымызға қамтамасыз етіп көрші ауылдарға апарып жатыр енді. Қазіргі уақытта ең байлығымыздың адамның денсаулығында кепілі осы алыстан келгенше жақыннан сол күні пысқаннан ол адамға жегенде бойына қуат береді дейді. 3 күн 2 күн жатқанша. Сондықтан осы іске асырып отырған міне Қуаныш інім мен Ақмарал келініме өте қуаныштымын. Енді әрқашан істері оңға бассын деймін. Нандары дәмді болсын, істері оңға бассын. Сансызбай аға, сізге көп рахмет. Бүгінде міне Қуаныш мырзаға тілектестік танытып арнайы келіп өзіңіздің пікіріңізді білдіріп жатырсыз. Енді баршамыз түгел жинап қаппыз, бізге де бата берсеңіз, біз үшін үлкен құрмет. Арқашаны жолдарыңыз болсын, шаңырақтарың биік, көңілдерің жайлы болсын, дендерің Алла Тағала саулық берсін, не берсе жақсылығын берсін. Наубайханамыздың наны ыстық болсын, көңілің жайлы болсын, елдің батасын алып отыр әрқашанда. Сіздердің де жолдарыңыз болсын, жортқанда. Алла Тағала. Айтқаныңыз келсін. Аман болыңдар. Жақсы. Сау болыңыз. Да дайын бопты. Бірлесіп жүріп, бүгінгі нанды бірге пісірдік. Иә. Еңбектің нан тәтті дейді ғой аға. Бүгінгі хабарда сізді еңбек адамы деп танып жатырмыз. Өзіңіз еңбек адамы деген қалай түсінесіз? Енді еңбек адамы деген нанды еңбектеніп істеп, енді басамыз, қолмен етіп еңбектеніп, өзіміз пісіріп осылай. Енді еңбегін мақсатын алдына қойған адамды еңбек адамы деп ойлаймын мен. Енді жұмысын істеп өзіне нақтылы адал істеген жұмысты сол еңбек адам деп ойлаймын. Енді осылай сіздердің де еңбектеріңіз жансын. Иә. Жұмыстарыңыз жемісті болсын. Рахмет. Иә, денсаулықтарыңыз мықты болсын. Әрқашан осылай жүре беріңіздер тек. Бір мәз боп қалдық не ауылға келді деп. Осылай келіп тұрыңыздар. Жолдарыңыз болсын. Бүгінгі шығарымда сізді еңбек адамы деп танып жатырмыз ғой. Біздің хабардың өзіндік бір шарты бар, өзіндік бір қағидасы бар. Ол нағыз еңбектің адамымен фотосуретке түсу. Демек, сіз біздің бағдарламамыздың тарихында еңбек адам ретінде есте қаласыз. Ендеше, өзіңізбен суретке түсейік. Жақсы.